Енді Айша апаңның осы Мажарстанда тұрғанына биыл 35 жыл болыпты. Сонда уақыт деген тез өте шығады екен. Бірақ сол кеше болғандай сияқты енді қоңырағанмен дәл осы 40 керектің бекен, 90-ның бекен басында кездескенбіз. Бір академияда бір дос қызымның тойы болып. Соған мен дос қыз болып барғамын, жолдас қыз болып. Қоңыраған сол кезде академия бірінші келуі. Қыпшақтар екі академия, Мажар және Қазақ академиясының арасында қыпшақ тану ғылыми жұмысы болған екен. Соған аған екі айға келген. Ол кезде Қазақ академиясы өте үлкен, бүкіл дүниеге белгілі, ел-елдермен араласып бірге жұмыс істеп тұрған уақыты. Сол тойда ағаң енді Қазақстанға келгеннен кейін шақырған ғой қонақ ретінде. Енді менде ол кезде оқуды бітіріп, сол жерде академия педнаукта, мына оқу академия педнаук дегенде ол ғылым академиясында кіші ғылыми қызметкер болып жұмыс істеп жүрген уақытым. Сол уақытта жаңа тойда ағаңмен кездестік. Енді оны айтсам көп әңгіме. Ағаңды бірінші көргеннен енді менде ол кезде жасым келіп қалған, 27-ге келіп қалған уақытым. Оқуды бітіріп аспирантураға түсем бе деп Алматыға келіп, оның реті болмай сол ғылым академиясында кіші қызметкер болып жұмыс істеп жүрген уақытта қоңыр ағаңмен танысқанмын. Сол кезде ағаң танысқанның өзі бір жатқан тарих. Енді мен өзім мамандық болса осы биыл ендігі жылға бір кітап шығарамын деп отырмын. Ол кітабым сол өзімнің өмірім, осы Мажарстанға келгендегі қоңыр ағамен бірге өткізген уақытымыз, елде екі елдің арасындағы ғылыми байланыс, мәдени байланыс және сауда байланысы қазір жүріп жатыр ғой. Сол бір жағынан сол мәселелерде сол кітабыма жазып өтейін деген ойым бар. Амандық болса, ол енді бір жылдың ішінде шығады деген ойдамын. Енді ары қарата сөзден сөз шығып кете береді. Ағаң сол тойда құрметті қонақ болды. Мен ағаңның кім екенін де білген жоқпын. Қоңыр ағаң енді былай түріне қарасаң, татар сияқты жігіт қой енді, түрі татар сияқты. Мен де ол кезде дос қызым тұрмысқа шығып жатыр. Мен де жасым келіп қалды, 27-ге келдім. Енді сол біз отырған жұртқа келген қонақтардың ішінен бір көзім салып былай өтіп шықтым. Енді бір көрнекті, көңіліме ұнайтын, бір жағымды жас, бір жігіт болар ма екен деген ойда енді жаста келіп қалды ғой, енді сөздің шыны керек. Мен енді жақсы қазақтың тәрбиесін алған баламын. Ол кезде сол ең бірінші әке шешеміздің тәрбиесі бойынша қыз баланы қалай қатты тәрбиеледі. Енді сондай тәрбие алғанбыз ғой, қазақ тәрбие алған. Сол жаста келіп қалды, енді мүмкін осы жерде бір көрнекті, бір дұрыс адамдар болса, мүмкін сөйлесуге болады деген оймен қарап шықтым. Бірақ ешкім қарап келдім, бір адамды көрдім, көзім тоқтады. Ол қоңыр ағаң. Бірақ оның қарасам, ол татар ма, мүмкін орыс пен қазақ аралас па деген оймен қайтадан былай қарап шықтым. Қайтадан ешкім жоқ, былай келіп тағы да қоңыр ағаға көзім түсті. Ой, былай көзіме маған нұрайтын адам жоқ екен деп ойладым да отыра бердім. Сонан кейін бір уақытта сөз болды, әркім тілек айтып жатты. Енді бір уақытта сөзді ол кезде Хайдаров ағамыз біздің академияның үлкен ол кездегі академияны басқарушы академик Хайдаров ағамыз қоңырға сөз берді. Ал қалайық біздің арамызда Мажарстаннан келген, өзі қыпшақ, өзі жас, өзі бойдақ, өзі ғалым, өзі осы келгенде тек ғылыми мәселесін емес, бір үйленіп кетсем дегенде ойы бар екен деп жаңағы қыздарға сөз салды. Біздер күлдік те қойдық. Қарасам жаңағы қыз тұрып жатыр орнынан. Ол жаңа қоңыр ағаң. Сол маған күліп қарап тұрып сөз айтты. Ол енді менің қасымда дос қыз отыр ғой. Соған қарап, сосын күйеу бала мен қызға екеуіне қарап, бірақ маған күлімдеп қояды. Сонан кейін, мына кісі қандай керемет қазақша тамаша сөйлейді деп мен ойландым да, бір көңілім бітіп, алдында орыс деп, татар деп менсінбей отырған жігітке мен көңілім бітіп,
бир казакылыгы мол жигит экен деп кичкене бир жакшы ага экен деп ойлоп калдым. Сонун ул энди сосын баарыбыз таң калып калдык. Бир убакта энди агаң карайм, энди кайта-кайта маган карап коёт. Сосын менде энди бу киши энди үлкен адам бой менен энди үлкендеу шашы кичкене ул кезде агарын кыраган самай шашы ага экен. Мен энди сыйлы ретинде, ага ретинде шетелден келген ретинде сыйлап, ул кисиге энди жылы гана карадым. Бир неше тилек айтылып болгондон кийин, ал энди азыр үзүлүс болот, демалабыз, би билейбиз деди. Сонан кийин биге бул кыздар чакыруу керек, жигиттерди деди. Сондай биз бар го бизде. Энди бир жагынан би жүрүп кыздар чакыратын би басталды. Бир жагынан ишимден намысым күйүп бара жатыр. Мен дагы чакыргым келди. Чакырайын десем, мына кыздын өзү чакырт деп айтаныма. Бирок бир жагынан ол го шетелден келген агай жана кыпчактын жигити экен. Энди бир кыз чакырмайт. Мына уят кой. Ага шеттен келгенде элин аңсап бир карындашы чакырмаган. Дедим бе эми мен не болсо да энди батыстын кызы го адайлык мүнөз бар го. Кой мен аганы чакырайын деп тикелей көпчүлүктүн ортосунан кагып жарып тикелей агага туура тарттым. Энди би бүтөтүн убакыт болуп калды, эч ким чакырмады. Сосын барып айттым, ага шеттен келдиңиз го, карындашыңыз иретинде мен сизди бийге чакырайын дедим. Эки эзе үйөк кулагына жетип агаң мәз болуп күлүп экөөбүз бийлеп көп бийлеген жокпуз бүтүп калды. Сонан эмне керек айтор агаң мен биринчи кездешүүбүздүн биринчи себепкери агаң карап-карап кыйналып калай келүүдү билбей отурганда мен жаңагы бийимен кичкене мына катты батырлык мүнөзбү алде ага деп сыйлагандыкы ма алде кичкене адай мүнөзбү билмеймин бир ишимде бирок намыс да жибермейди. Сонда да энди Кудай бизге бир тагдырыбызды кошайын деген болуу керек. Сол жерде агаң чакыргандан кийин келеси бий эр адамдардыкы болду. Агаң чакыра берди мени. Биткенче жалгыз менен биле агаң. Билеп жүргөндө мага биринчи сүйлөгөнү сураганы атымды сурады. Сосын уруумду сурады. Ал бүтүп айтты, бирден булай айтты. Кіші жүздің қызы емессің бе деді. Иә дедім. Қай рудансың? Адай дедім. Бәсе мен адайдың қызы ғой деп ойлап едім деді. Неге олай дедім? Қылығың, жүріс-тұрысың, сөзің, сосын мына батырлығың, бұл ер мінезді енді адайдың қызы екенін байқап едім деді. Сосын адай қайсыңды сұрады? Жары жетімек айтып жатыр. Соны таң қалдым. Бәрін біліп тұр бұл. Өзі қыпшақтың жалайыр тоқсаба деп өзін айтты. Сөйтіп екеуміз танысып, онан кейін со биде аға қарындас болып кеттік. Бірақ енді ол кісі де енді үлкен көрген адам ғой. Менің мінезімді көріп тұр, және менің менде асау екенімді көріп тұр. Бір жағынан намысты екенімді білді сөзден кейін. Сонан кейін бірден маған тек қана жайлап қана мына асау тайлақты жайлап асау емес мына асау құлынды жайлап үйретеді ғой сондай жайлап сөзбен ағалық мінезбен ғана ол кісі мені өзіне қаратты. Онан екеуміз билеп болғаннан кейін той біткеннен кейін айтты бізге енді аға сау болыңыз мүмкін көрісерміз көріспеміз жерге сәлем айтып барыңыз деп сөйтіп мен қоштастым. Сонан кейін ол келіп мен қыздармен кетіп бара жатыр едім. Айша айналайын қарындасым рұқсат болса мен үйге шығарып салсам деді маған. Енді менің қасымда қыздар бар, басқа қыздардың достары бар. Мен айттым, ағай рахмет өте ұнайды сіздің шығарып салам деп айтқаныңыз, өте рахмет құрметіңізге. Бірақ мен жолдастарыммен барам, оларға айтып қойдым. Сондықтан мен жолдастарыммен барайын, сіз рахмет деп сөйтіп қоштасып едім. Онда ең болмаса телефоныңды бер деді. Менің телефоным жоқ қой, ол кезде бізде телефон жоқ қой. Сосын жұмыстың телефонын бердім. Ол осы ноябрь айының, дұрыс, ноябрь айының 4-5-тері болды. Ол өзі 3 күн біз демаламыз ғой. 3 күн демаламыз.
4 күн той бітті, 5-і, 6-сы, 7-сы демалыста үйдеміз. Ол телефон соғайын, менің телефоным сұрап алды, менің телефоным жұмыстың телефоны. Енді соғайын десе, 3 күн барлық жер демалыс, менің үйімде телефон жоқ. Жұмысқа соғайын десе жабық, бірақ оғысы маған телефон берді. Менің қонақ үйдің, оғызде мұна 7-сы ғой деймі, төменгі жақта бір қонақ үй болды. Сонда тұрады екен. Ал енді беріп қояйын, егер мүмкін болып жатса, қолым босап жатса, Айша қарындасым, 3 күн демалыс, мен боспын, мүмкін қаланы көрсетерсің, мүмкін адайлар жөнінде, кіші жүздің халық жөнінде сөйлесерміз, маған телефон соқсаң мен өте қуанар едім, деді. Мен де телефоны бар, ол кісіні менің телефоны болғанмен ол маған соға алмайды, 3 күн боспыз. Сосын ғалыны көрдім, Айша, сені біреу телефонға шақырады, деді. Барсам бір ер адам. Бұл кім таң атпай сағат 8-де соғады деймін. Айша айналайын, мен қоңырағанмын ғой дейді. Ой, аға неге таң атпай ерте соқтыңыз дедім. Сол бірінші болып соғайын деп, кешігіп қаламын ба сені басқа біреулер свиданияға дейді. Шақырып қояма деп, мен бірінші болайын деп, еперте соққаным ғой дейді. Сосында мен күлдім, маған ұнады қылығы. Соған күліп, жоқ аға. Басқалар шақырса да, сіз алыстан келген ағасыз, сізге орын бірінші берілет. Жоғы ғаға жақсы кезесейік деп сөйдедім. Бүгін онда жұмыстан шыққанда мен есік алдына күтіп тұрам деді, академиядан асында. Сағат 7-те жұмыстан бітірсем, есік алдында тұр екен. Сол бірінші кездесіміз сол болып, сонан кейін екіміз қаланы қыдырып, қазақтың тарихын, адайлар жөнінде, батыстың қазақтары жөнінде, әдет құрып жөнінде, әке-шешем жөнінде. Сол әңгімелесіп жүрдік. Бір аптадан кейін тек қана аға қарындас ретінде әңгімелесіп сөйлесіп жүрдік. Бір аптадан кейін маған Айша, енді мен жас емеспін. Кейін кететін, қайтып кететін уақытында болып қалды. Мен де тағы да асығыс деп ойлама, бірақ менің көңіліме өте ұнайсың. Егер мүмкіндік болса, әке-шешеңе я ата-анаңмен сөйлесіп, құда түсейін бе, әлде қалай мен үйленгім келеді сізге, деді маған. Мен шошып кеттім. Онда өзі ешқандай сізге мен мүмкіндік, ешқандай енді жағдай туғызған жоқпын, қолымды ұстаған жоқсыз. Тек аға ретінде ғана әңгімелесіп жүргеннен басқа, сіз неге бұлай айттыңыз, мен жеңіл мінез көрсеткен жоқпын, сізге де ренжідім. Сосын айтты, сондықтан мен сізді қаладым, деді. Ешқандай жеңіл мінезіңіз болған жоқ, аға деп сыйладыңыз. Шетелге барғанда да қазақтың атына кір келтірмейтініңді байқап отырым. Маған бұл жерде өте көп таныстар бар, дейді. Қыздармен танысқанмын, дейді, бірақ олар шетелге барғанда мүмкін шетелдің маймыл өміріне кетіп қалама деп қорқам. Сондықтан маған дәл өзің ұсаған адам керек, және өзіңде де ұнаттым мінезіңді. Сондықтан мен үйленгім келеді, деді. Мен бір жағынан енді ойламаған жер тосын келді. Онда мен ойланайын аға, дедім. Мен ойланып көрейін, бірақ сіз бұлай аға ретінде сыйлаймын. Сізге өте бірінші шын айтсам ер адам деп сөйлесіп тұрмын. Сізбен кездесіп жүрмін. Мүмкін уақыт беріңіз, бір аптаның ішінде жауабын беремін, дедім. Сол бұрынғыдай кездесіп кітапханаға бардық, жолдастар, достарына бардық, сөйтіп жүрген уақытта. Бір аптадан кейін айттым, аға, мен әзір сөз бере алмаймын, дедім. Бірақ көрейік, байқап көрейік. Сіз елге барыңыз, елге барғаннан кейін әлде де ойлап, мен ұмытпайтын болсаңыз, онда хат жазарсыз. Ал ондай барғаннан кейін кім біледі, мүмкін мен жерде көңіліңізге ұнаған шығармын. Елге барғанда елде де бар ғой, енді жас жігіт емессіз, адамдар көп, ұмытып кетсеңіз, онда аға қарындас болып қала берейік, дедім. Сосын ол келісті. Елге ол қайтып кетті, мен Алматыда қалдым. Бір айдан кейін хат келді. Енді ол кезде қазіргідей телефон жоқ, хат бір ай жүреді. Тексерілді ғой Мәскеуден. Бір айдан кейін бір хат келді, қуандым. Айша қарындасым, мен келдім елге. Сол мен әлі со бұрынғы сөзімді ұстаймын. Сіздерге құда түсуге барғым келеді. Сондықтан осы күннен сол жағдайды шешіп, маған енді жауабын бер, деп солай жазыпты. Сосын мен ойладым, ой, бірінші рет хат келе берсін. Мүмкін ер адам ғой, барғаннан кейін не болса да уәде бердім ғой.
Я үйдегі әдемде тұрайын, ең болмаса бір қат жазайын деп жазы жіберген шығар. Қой, екінші қат келсе көрейін деп, оған жауап берген жоқ. Тағы да бір қат келді, бір айдың ішінде тағы бір қат келді. Ол қат күткен, менен келмегесін тағы қат жазы жіберген. Ол екінші қатынды алдым, оған да жауап бермедім. Сосын үшінші рет тағы қат келді. Үш айдың ішінде үш қат келді. Сосын ойладым, бүгісеге мен енді шынымен де көңілімде екенмін. Ол қайта-қайта жаза бермейді ғой енді. Ұнатпаса айтты, қалды. Қайта-қайта жаздым, бұл қат жазбайды. Онда керек емес деп ұмытып кететін шығар деп ойлай бердім, болмады. Сосын мен қат жазып жібердім. Аға, мен үймен сөйлестім. Өзімде көңіліме сіз ұнайсыз. Сіздің мына қазаққа деген таза ниетіңіз, қыпшақшылығыңызды ұмытпай, әлі күнге дейін шетте жүріп, біздің қазақ екенімізді ұмытпай елге келіп, бізді қайтадан қазақ қылып, тілді ұмытпаңдар, қазақ екендер ұмытпаңдар деп жүрген адамды қалай жақсы көрмейсіз? Мен өзім сондай кішкене ұлтшыл мінезім болған кезінде. Оқы жүргенде институтта кішкене орысша сөйлеген қыздар болса, орысша тиген орыстар болса, мен кішкене орнына қойып беріп жүретінмін. Ағаңның мінезі ұнады, сосын ағаңа хат жаздым. Жақсы аға, енді мен сізге келістім. Мүмкіндік болса келіңіз, құда түсіңіз, алып бетіңіз деп. Сөйтіп жүргенде ағаң бір жылдан кейін, 8 айдан кейін, 9 айдан кейін келді ғой. Ағаң келгенде сол ағаң мен енді үйленгенімізге бір ма екі ай болған жоқ, анам қайтты. Мен анам қайтқаннан кейін мен бара алмайтын болдым. Енді біздің қазақтың заңы бойынша енді бір жыл күту керек дегендей бар. Сосын айттым, енді сен жүре бер елге. Мен енді бір жыл болайын елде. Бір жылдан кейін жолдастарымызбен әкем, сосын қоңырдың жолдастары, достары, бәрі бір 12 адам бір жылдан кейін келдік. Осы 20-ларына осы айдың. Желтоқсанның 20-21-лерінде осы жерде болдық, 12 адам, 80-ші жылы. 81-ші жылдың жаңа жылын осы жерде қарсы алдық.